Құрметті студенттер, саламатсыздар ма? Бүгінгі дәріс тақырыбы форма қасиеттері мен оқиғалары, қосымшада бірнеше формулаларды қолдану және негізгі қосымша менюді құру. Сәйкес қаралатын сұрақтары форма қасиеттері мен оқиғалары, қосымшада бірнеше формулаларды қолдану, форма шаблондары, негізгі және қосымша менюді құру. Windows қосымшаларын құрған кезде форма бізде негізгі компонент болып табылады. Ал форма негізгі компонент болғаннан кейін, сол басқа да қосымшада қолданатын стандарт компоненттер сияқты, бұл форманың өзінің сәйкес қасиеттері және оқиғалары бар. Форма конструкциясының коды Initialis компонент болып табылады. Бір ерекшелігі, бұл форма класқа жатады және қосымшада басқа компоненттер үшін контейнер орнын атқарады. Яғни, біз қосымшаны бірнеше форманы қолданған кезде форма класс болғандықтан міндетті түрде форма экземплярын құрып аламыз. Егер жалпы қасиеттеріне тоқталатын болсақ, форманың біз биіктігін анықтаймыз, ұзындығын анықтаймыз, шекаралық жолақтарын анықтаймыз, және формада қолданатын шрифт түсін, фонның түсін анықтаймыз. Name форма аты ол программада қолданылатын ат. Ал тақырыпты форманың тақырыбына біз текст қасиетінде көрсетілген атауы қолданылады. Сонымен қатар форманың сәйкес оқиғалары бар. Форманың сәйкес оқиғалары бұл форманы шіркінде болатын оқиға, форманы клавиатураны басқан кезде болатын оқиға, формаға шыққанда басқан кезде болатын оқиға. Сонымен қатар біз бірнеше форманы қолданатын болса, ол бастапқы форма, және бағанышты формаларды анықтауымыз керек. Бұл атауының форма қасиеттері арқылы қолданылады. Ал егер бұл форманы жоятын болсақ, онда біз remove own form аты қасиетін қолданамыз. Егер диалогтық режимдегі ережелер керек болса, онда диалог result show диалог терезелерін қолданамыз. Жаңа атап өткенімізде бір форма класс болатындықтан форманы ары қарай әдістерін қолданған кезімізде біз оның экземплярын құрып аламыз. Экземплярын, яғни кез келген айнымалымен белгілейміз. Форманы көрсету үшін шоу әдісі қолданылады, ал форманы жасыру үшін хайд әдісі қолданады. Форманың экранда бастапқы орналасуына Start Position оқиғасы жауап береді. Егер форманы біз экран ортасына қойғымыз келсе, онда Center Screen таңдалады. Location қасиетінің көмегімен форма бастапқы қалыпқа қайтып келеді. Және Start Position қасиет үшін Manual алынады. Егер де біз қосымшада бірнеше формуларды қолданатын болса, сол формаға, бастапқа ашылған формаға сәйкес екінші, үшінші формуларды қосамыз да, одан кейін формалар арасында байланыс орнатамыз. Яғни, екінші формаға дисбектеге көшуіміз болады, немесе таңдау арқылы көшуіміз болады. Компонентте көрсетілген пункт арқылы.
Форманы жүктеген кезімізде бізде экранда load оқиғасы болады. Ал форманы жағатын болсақ, form closing оқиғасы қолданылады. Мына алдарында көріп отырғандай, мына бізде жаңа форманың load оқиғасы, close оқиғасы және диалогтық терезелердің оқиғалары. Сонымен қатар бізде қосымша туралы мәліметтер беруге форманың шаблоны about box-ты about box-ты қолданамыз. Яғни біз бірнеше форманы біріктіріп қосымша жасақ, программа туралы мәліметті немесе программа қысқаша сипаттамасы туралы негізінен қолданатынбыз форманың шаблоны about box. Бұдан да басқа форманың шаблондары бар. Енді бұл форманың қасиет оқиғаларына мысалдарды біз практикалық сабақтарда тағы да қарастырамыз. Сонымен қатар практикалық сабақта біз осы формалыға негізгі меню және қосымша менюді құруды соның сәйкес оқиғаларын қарастырамыз. Сонымен бұл дәріс бойынша негізгі мәліметтер айтылды. Назарларыңызға рахмет. Дәріс аяқталды.